Павлодар қаласының отбасы үлгісіндегі балалар ауылының екі тәрбиеленушісі жоғалып кетті. Бұл туралы қалалық полиция бөлімшесінің кезекші бөліміне 1 желтоқсанда түнгі сағат 11-де шамасында хабарлаған. Тәртіп сақшыларының айтуынша 2004-2005 жылғы қыздар өз еріктерімен таңғы сағат 8-де шығып, сол қалпы оралмаған. Настоящий момент по данному факту. Қазіргі уақытта аталған іске байланысты полицейлер жедел іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қыздардың араласатын таныстарынан сұрастырылып, жастар көп шоғырланатын жерлерде іздеу жұмыстары жалғасуда. Круг общения несовершеннолетних девочек.